Денсаулыққа зиян өніммен сусынды жарнамалауға тыйым салынсын. Біріккен ұлттар ұйымы әлем елдеріне осындай үндеу тастады. Статистикаға сүйенсек, артық салмақтан арыла алмай семіздікке ұрынған балалардың саны 40 миллионнан асып кеткен. Бұның бәріне бірден бір себепкер болып отырған сала ауыздықсыз қалған жарнама дейді мамандар. Күні кеше ғана аяқталған олимпиада ойындары кезінде белгілі спортшылар ағзаның қас жауы саналатын асты насихаттады. Жалған ақпаратқа сенген жұрт жапа тармағай мақтауын келістірген тағамнан дәм татуға асықты. Біріккен ұлттар ұйымы жарнаманы тежемесе 2025 жылы семіздіктен жапа шеккен жеткіншектер 70 миллионнан асады дейді. Бұл тақырып қыркүйекте Нью-Йоркта өтетін конференцияда да кеңінен талқыланды.